Санитарлық талапқа сай Қобда ауданының әкімі халыққа қашықтан есеп берді. Былтыр шаруалар мол өнім жинаған. Өсімдік, егістік көлемін арттырып, мал басын 4 есеге көбейткен. Оның ішінде асыл тұқымды мал саны басым. Шаруалардың бірлескен жұмысының нәтижесінде Қобда облыс бойынша ауыл шаруашылығы саласындағы озат аудан атанды. Экономиканың өзге де салаларында өсім бар. Толығырақ Гүлнара Жолжанова айтсын. Шаруалардың мол өнімін алдымен жергілікті халық тұтынды. Ұйымдастырылған 50-ге жуық ауыл шаруашылығы жәрмеңкесінде табиғи азық-түлік түрлері төмен бағамен сатылған. Сонымен қатар әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарлардың бағасын тұрақтандырып, негізсіз өсуіне жол бермеу үшін жергілікті әкімшілік 70-ге жуық сауда орнымен келісім шарт жасады. Меморандум аясында үстеме бағаны 10%-дан асырмау қарастырылған. Аудандық тұрақтандыру қорында 40 тонна картоп, 140 тонна пияз, 30 тонна бидай сақталған. 91,5 миллион теңге көлемінде арзан бағамен ауыл шаруашылығы өнімдері ұсынылды. Өсім сауда көлемі 2,5 миллиард теңге құрап, өсім 20.6%-ға өсті. Көрсетілген мемлекеттік қолдау нәтижесінде жалпы сомасы 262 миллион теңге құрайтын 11 кәсіпкерлік нысан іске қосылып, 46 жаңа жұмыс орындары ашылды. Бұл аудан орталығындағы супермаркет, жол бойындағы сервистік қызмет көрсету объектілері, стоматология, автокөлік жол бекеті тағы басқа. Аудан халқының 55%-ы көгілдір отынмен қамтылған. Биыл Сарыбұлақ ауылына газ беріледі. Содан соң Жаңаталап, Терісаққан, Жарсай ауылдарына көгілдір отын жеткізу көзделген. Тұрғындардың 75%-ы таза ауыз су пайдаланып отыр. Сумен қамту жоспарында Жарсай ауылы тұр. Аудан әкімінің айтуынша, Егіндібұлақ ауылында оқу-сауықтыру кешенінің құрылысы қарқынды жүргізіліп жатыр. Сонымен бірге аудан орталығына мұражай қажет. Тасығаланып, қабырғалары көтерілген, биыл іске қосылмақ. Автомобиль жолдарының 65 шақырымы жөнделген. Шұбарқұдық, Ойыл, Қобда, Тұстөбе бағытындағы 25 шақырымды тақтайдай түзу жолдың жүргізушілер үшін орны бөлек. Жаңа баспанада кезегімен беріліп жатыр. Өткен жылы Нұрлы жер бағдарламасы жүзеге асыру мақсатында республикалық бюджеттен 568 миллион теңге бөлініп, 64 пәтер қолданысқа берілді. Сонымен қатар қосымша республика бюджеті қаражатынан 16,8 миллион теңге бөлініп, Талсай, Әлия, Бесқұдық ауылдарынан 5 көпбалалы аз қамтылған отбасыға тұрғын үйлер сатып алынды. Өткен жылы аудан халқының саны 11%-ға артқан, 300 нәресте дүниеге келді. Алайда әлемдік індеттің салдарынан өлім-жітім көрсеткіші 21,6%-ға көбейген. Соған қарамастан жергілікті тұрғындар әлі де міндетті әлеуметтік сақтандырудың қажеттілігі түсінбей отыр, деді аудан әкімі. 3000-нан астам адам сақтандырылмаған. Осыған орай биыл түсіндіру жұмыстары белсенді жүргізіледі. Ауданға 6 дәрігер, 2 орта буынды қызметкер еңбек етуге келген. Дегенмен онколог, офтальмолог секілді мамандар жетіспейді. Ахрап дәрігерлік амбулаториялар мен аудандық аурухананың профилактика бөлімшесі күрделі жөндеуден өтті. Сонымен бірге 245 миллион теңгеге материалдық техникалық базаны жаңарту жұмыстары жалғасып, УЗИ, маммограф, рентген аппараты, 2 реанимобиль, 7 жедел көлігі және негізгі қажетті медициналық құрал-жабдықтар алынды. Мәдениет пен спорт саласына да көңіл бөлінген. Карантиндік шектеулер кезінде де қобдалық өнерпаздар халықты би ән жырға бөледі. Жыл бойына 360-тан астам шара дәстүрлі, 1000-нан астам шара онлайн жүйесінде өткізілген. Тұрғындардың 33%-ы бұқаралық спортпен айналысады. Аудан бюджетінен бөлінген 18 миллион теңгеге жуық қаржыға Қызылжар, Жарсай, Бесқұдық ауылдарында жаңа спорт алаңы салынған. Ал Ақырап, Талсай ауылдарында демеушілік есебінен спорт алаңдары салынуда. Бұл жұмыстар биылғы жылы Өтек, Білтабан, Сарылақ ауылдарына жалғасын табады, бірақ біз енді ауылдың балаларына жағдай жасау мақсатында аудан жылдың аяғына дейін барлық ірі елді мекендерге спорт алаңдарын толығымен салып бітіреміз деп жоспарлап отырмыз. Қобдалық жастар да белсенді. Жасыл елмен 350-ден астам жас ауыл аймақты көркейтуге атсалысқан. Дені студенттер мен оқушылар. Гүлнара Жолжанова, Жанәділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.